Жасбай спорт мектебі мен Үміт балалар үйінің тәрбиеленушілері бір-бірімен тағы кездесті. Араға уақыт сала жас спортшылар үміттіктері келіп өздерінің үгіт-насихаттарын жүргізеді. Оның басты мақсаты балаларды салауатты өмір салтын ұстануға шақыру. Воспитанники детского дома Үміт, конечно, у нас есть. Үміт балалар үйінің тәрбиеленушілері біздің спорттық мектепте жаттығуын жаттығады, бірақ олардың саны көп болғанын қалаймыз. Кейбір Жасыбай спорт мектебі бар екенін білгенімен, қандай спорт түрлері барын білмеуі мүмкін, тегін екенін білмеуі мүмкін. Тұрғындар да хабарласып жатады. Қанша тұрады деп сұрайды. Бізде бәрі тегін екенін баса айтамын. Жасыбай спорт мектебінің түрлі секцияларынан келушілер кезекпен шығып үйренгендерін ортаға салды. Жаттықтырушылар болса олардың жетістіктерін атап өтіп, таныстыруды да ұмытпады. Сол біздің болашағымыз міне, Турабек Қанат Қалтар өткен Алматы қаласында чемпионат Қазақстанда 3-ші орын алған. Манап Шерхан Занайдың чемпионат Қазақстанда бронзовый призер. Рысбек Расул победитель призер республиканских областных турниров. И Абылғазы победитель призер областных республиканских турниров. Жас боксшылар жекпе-жектерін көрсетсе, жас самбошылар мен дзюдошылар өздерінің күрес амалдары мен үміттіктерді таныстырды. Екібастұздың облысымыздың еліміздің намысын халықаралық жарыстарда қорғап, жеңістерге жетіп жүрген спорттық акробаттарымызда бұл шараға қатысты. Әрине, олардың алған әсерлері ұшан теңіз. Бүгін бізге қонаққа Жасыбай спорт мектебінен спортшылар келді, және маған өте ұнады. Оның ішінде спорттық акробатика ұнады. Біздің балалар үйінде олимпиец деген үйірме бар. Онда біз қыздармен бірігіп чирлидер тобын ұйымдастырдық. Сондықтан спорттық акробатикаға жазылғым келеді. Солардан әдемі қозғалыстар үйренуге тырысамын. Әрине, бірден Үміт балалар үйінің тәрбиеленушілерінің барлығы Жасыбай спорт мектебіне аттануы неғайбыл. Дегенмен олардың бір бөлігі барса да, жасыбайлықтар үшін абырой. Қаламыздағы ең үлкен спорт сарайында балаларды спорттың 8 түріне баулиды, және олардың бәрі тегін түрде жүргізіледі. Тек қабылдау талаптарына сәйкес келсеңіздер болды.